және қонақтары. Ағылшын тіліндегі сабақтарымызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгін 81-ші сабақ tag questions-ді тақырыбын ары қарай жалғастырамыз. Яғни, өткен сабақта tag questions-ді to be етістігімен алған болатынбыз, е? To be етістігінің am, is, are формасы. Бүгін біз tag questions in present simple, яғни do, don't, does, does not, немесе doesn't көмекші етістерінің жәрдемімен қалайша, солай емес пе деген сөйлемді осы жақта қоюға болады, соны үйренеміз. Өздеріңіз білетіндей, present simple дегеніміз біздерге жалпы не ұнайтынын, жалпы не ұнамайтынын, біз қай жерде тұрамыз, қай елде тұрамыз, қандай жиілікпен, қандай да бір іс-әрекетпен айналысамыз, соны білдіреді. Мысал үшін, әрбір жексенбі сайын мен үй тазалаймын. Менің досым аптасына 3 рет спортпен айналысады деген сияқты күнделікті, немесе қандай да бір жиілікпен қайталанатын іс-әрекетті білдіреді деп, мен сіздерге осының алдында алдыңғы сабақтардың бірінде present simple-ді қарапайым орысшада түсіндірген болатынмын. Енді осы солай емес пе деген сұрақты қалай қоямыз? Жаңа айтып өткенде do, don't, does, does not көмекші сөздерін қолдана отырып. Өздеріңіз білетіндей, солай емес пе деген сұрақты қойғанда әдетте құрмалас сөйлем біз қолданамыз, е? Оның бірінші бөлігі, яғни үтірге дейінгі бөлігі положительный болса, яғни болымды болса, өтірден кейінгі бөлігі болымсыз болады, яғни отрицательный болады. Қалай? Мысалы. Енді мысалдарға кезек берейік. Бірінші мысал. You like ice cream, don't you? You like ice cream, don't you? Сен балмұздақты жақсы көресің, солай емес пе? Жалпы сен балмұздақты жақсы көресің деген сөз. Яғни сөйлемнің бірінші бөлігі you like ice cream. Мен білемін, сен балмұздақты жақсы көресің. Солай емес пе деген сұрақ именно өтірден кейін қойылып тұр. Don't you? Енді назар аударыңыздар. Бірінші жағы положительный дегеніміз, болымды дегеніміз осы. Болымды ақпарат. You like ice cream. Кәдімгі хабарлы сөйлем. Қарапайым тілмен айтқанда. Негатив, яғни отрицание деген don't you. Келесі сөйлеме салыстырайық. You don't like ice cream, do you? You don't like ice cream, do you? Сен балмұздақты жек көресің. Сен балмұздақты ұнатпайсың. Солай емес пе? Ұнатпайсың дегенде біз отрицание қойдық, е? Don't like деп. Яғни бағана айтқанымдай, егер сөйлемнің бірінші бөлігі өтірге дейін отрицание болса, сөйлемнің өтірден кейінгі бөлігі положительный болады. Яғни do you дедік. Келесі сөйлем. They live in Алматы, don't they? Олар Алматыда тұрады. They live in Алматы. Нормальны кәдімгі хабарлы сөйлем. They live in Алматы, да? They live in Алматы деп мүкте қойып бітіре салуға болады. Өйткені бұл тәуелсіз. They live in Алматы. Енді солай емес пе дегенді айту үшін don't they дейміз. Do they демейміз. Don't they дейміз. Солай емес пе? Өйткені they live in Алматы дегеніміз бізде положительная часть. Келесі сөйлем. You don't like cold weather, do you? Сен суық ауа райын ұнатпайсың. Солай емес пе? You don't like. Назар аударыңыздар. Don't like деп отрицание қойдық па? Енді солай емес пе дегеніміз положительный болады. Do you? You don't like cold weather, don't you? Болмайды. Ол қате. Бір жағы don't болса сөйлемнің, екінші жағы міндетті түрде do болу керек. Окей? Солай емес пе деген сұрақта. Ары-ары, тағы мысал. You go to gym on Sundays, don't you? Сен жексенбі сайын спорт залға барасың. Солай емес пе? Сен жексенбі сайын спорт залға барасың, өтірге дейінгі бөлік болымды болып тұр, яғни положительный болып тұр. You go to gym on Sundays. Солай емес пе дегенде, біз енді сұрақты отрицательный ғып қоямыз. Don't you, болымсыз ғып қоямыз, окей? Арғыр еттік. Арман and Марат play football. Don't they? Арман және Марат
футбол ойнайды. Жалпы олар футбол ойнайды. Солай емес пе деп сұрақ қойып тұрмыз. Яғни Арман мен Марат бізде екі адам. Ал екі адамға кім деген сұрақ қойсақ, олар деп жауап береміз, е? Олар. Олар ағылшынша they. Яғни Арман and Марат play football. Don't you деп сұрақ қойға болмайды. Don't you. You дегенде біздің қарсымызда тұрған адамға айтамыз. Ал мына жерде екі адам туралы, яғни көпше түрдегі адамдар туралы сөз болып жатыр. Арман and Марат play football. Арман мен Марат жалпы футбол ойнайды. Солай емес пе? Don't they. Түсінікті? Осы түсінікті. Келесі. Арман and Марат don't play football. Do they? Енді осы сұрақты отрицаниемен қойдық. Арман мен Марат футбол ойнамайды. Солай емес пе? Футбол ойнамайды деген сөйлем өтірге дейін болды. Отрицание. Арман and Марат don't play. Солай емес пе дегеніміз енді біздің положительный болады. Өйткені don't-ті біз уже айтып қойдық. Do they? Жағы шахматный порядок сияқты қой. Сөйлемнің басында бірінші бөлігінде do болса, солай емес пе дегеніміз don't болады. Сөйлемнің бірінші бөлігі өтірге дейін don't болса, солай емес пе деген do болады. Бұл соншама қиын емес. Естеріңізге сақтадыңыздар деп ойлаймын. Енді келесі. Ол мына do деген көмекші естіктің тағы бір қосымша мағынасы бар. Ол айтылған сөйлемге эмоциялық күш береді. Соны жолшыбай сізге айта кетейін дедім. Мысалы, I like Алматы. Мен Алматыны жақсы көремін. Егер I do like Алматы десек, мен Алматыны өте қатты жақсы көремін деген сөз шығады. Осы мына do деген естік өте қатты. Өте жақсы көремін деген мағынаны береді. Оның синонимдары I love Алматы, I enjoy being in Алматы деп арғарай кете береді синонимдар. Мысал үшін, we love you dad, we love you dad. Әке, біз сізді жақсы көреміз. We love you dad. We do love you. Біз сені өте қатты жақсы көреміз деген сөз. Осы өте қатты деген сөзді біз айтып садық. Do деген осы көмекші естіктің көмегімен. We do love you. Please get well soon. Тезірек жазыл деген сөз. Енді келесі мысал does бен doesn't-тың қолдануымен жасалады. Does, doesn't. Өздеріңіз білетіндей, өткен сабақтардан does бен doesn't-ты біз үшінші жақта жекеше түрде айтамыз. Ол үшінші жақ жекеше түрдегі есімдік, әдетте ол кім? Ол. Біз тек ол дейміз, ал ағылшынша ол he болады ер адам, she болады әйел адам, қыз бала немесе е, немесе it болады. Жан жоқ заттар, немесе жануарлар. Осы үш есімдікпен біз do-мен, ой, кешіріңіздер, does-бен doesn't-ты қолданамыз. Осы шақта, осы шақта. Енді солармен байланысты сұрақ қойып көрейік. Мысалды мен қазір мына видеоның бетіне монтаждап жазамын. Сіздерге түсінікті болу үшін кеттік. Бірінші мысал. She likes ice cream. Doesn't she? All, she, all, е? Әйел заты. All балмұздақты жақсы көреді. Солай емес пе? Қазақ тілінде оңай. Бәр кім болса да, бір адам болса да, бес адам болса да, бәріне солай емес пе дей береміз, е? Ал ағылшын тілінде ол біз кім туралы әңгіме болып жатыр, соған байланысты өзгереді. Жаңағы солай емес пе деген бөлігі өзгереді. She likes ice cream. Өздеріңіздің есіңізде бар. She деген, he деген, it деген есімдіктерді қолданғанда, осы шақта біз етістікке s деген жалғауды жалғаймыз. Сондықтан да she likes болып тұр. She likes ice cream. Енді бұл she болғандықтан оның көмекші етістігі does. Ал бұл солай емес пе деген tag question болғандықтан сөйлемнің бірінші бөлігі өтірге дейін әншейін хабарлы сөйлем болды. She likes ice cream. Солай емес пе дегенде біз doesn't she деп қойдық. Okay? Келесі сөйлемге мән берейік те осы сөйлеммен салыстырайық. Келесі сөйлем бізде болымсыз, отрицательное предложение. She doesn't like ice cream. Does she? Ол балмұздақты ұнатпайды. Өтірге дейін. Отрицание. Ұнатпайды. Тағы да doesn't she демейміз. Ол қате.
doesn't айтқанда does she дейміз. Е, бағын айттым ба, шахматный порядок сияқты. Сөйлемнің бірінші бөлігі likes немесе кез келген үшінші жақтағы етістік болса doesn't she дейміз екінші бөлігінде. Ал сөйлемнің бірінші бөлігінде doesn't деп келесі етістік тұрса, онда екінші бөлігі does she болады. Е, так questions дегеніміз осы. Егер қазір түсінікті болмаса, кейін мүмкін қайта-қайта тыңдап, басқа да оқулықтардан қосымша қарап, түсініп кетесі деген үміттемін. Келесі бір сөйлемді талдап көрейік. Nurlan goes to work on foot, doesn't he? Nurlan жұмысқа жаяу барады. Nurlan goes to work on foot. Doesn't he? Солай емес пе? Doesn't he дедік. Үйткені Нұрлан бізде ер адам. Кім деген сұрақ қойсақ, he, яғни ол деп жауап береміз. Сондықтан да doesn't he дедік. Келесі. Нұрлан doesn't go to work by bus. Does he? Нұрлан жұмысқа автобуспен бармайды. Doesn't go. Бармайды. Солай емес пе? Does he болады. Үйткені бірінші сөйлемде doesn't болып тұр, екінші сөйлемде does болып тұр. Сонымен tag questions in present simple tense бүгін сабағымыз осымен аяқталды. Материалды бекіту үшін комментарийге мысалдар жазыңыз, өзіңіз мысалыңызды жазыңыз. Сабақ ұнап жатса, лайктеріңізді, лүпілдеріңізді аямаңыздар. Мен үшін ол өте маңызды. Соңғы кезде осы каналды ашқаннан бері менің көрермендерім біраз сараңдау. 100 адам көрсе, соның 10-ына ғана ұнайды ғой мен сабағым. Өкінішті ақ, енді қалғандарына ұнау үшін не істеу керек, енді оны ойланып көру керек. Сонымен келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар.